Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Бүгінгі міне түсірілімде қазір мынау қазан айы келіп қалды. Күннің суытқанына байланысты көбісі қазір үйлеріндегі пештерін жөндеп жатыр, пештерін қойып жатыр, жаңартып жатыр. Сол себептен осындай бүгінгі түсірілімде мына стенаға ілетін газ пешін түсірсек деген ниеттедім. Міне қараңыздар, бүгін мынау Есеф газ пеші. Мынау тоже пеш 320 квадратқа екен, 265 мың теңге. Мына Есеф болса, бұл Есефтің квадраты 240 квадратқа 290 мың теңге екен. Бұл Есеф, өздеріңіз білесіздер, китайский, бірақ өте ыңғайлы, жақсы пеш. Есеф пештер көбісі екен. Міне, міне 400 квадратқа 290 мың теңге екен. Міне мынау 270 квадратқа 225 мың теңге екен. Міне Есеф газ пештері. Мынаны изюмер дейді. Бұл да Қытай болу керек, по-моему. 180 квадратқа 180 мың теңге екен бағасы. Мына Есеф 200 квадратқа 220 мың теңге екен. Есеф кішкентай екен, мұны 260 квадратқа 210 мың теңге екен. 160 квадрат 210 мың теңге екен міне. 210 квадратқа 260 мың теңге екен мынау. Қалғандағы аристондар. Так. Мына Есеф пеште, мына пештер мына. Конор деген пеш. Конора деген, Конор деген пеш екен, мына Қытайдікі, российский пеш бұл. Бұл бізде 250 квадратқа 255 мың теңге екен. Бұлар жерге арналған пештер. Жерге арналған пештер міне. 160 квадратқа 220 мың теңге мынау. 160 квадрат. Шкаф құлап кетпесін үстіңге. Мыналар болса міне. Газовиктер. Газовик деген пештер міне. Бұлардың бағалары міне. 160 мың теңге. Бұл бізде 250 мың теңгеге 160 мың теңгелік міне газовик деген. Конордың эконом классы екен. Міне 365 мың теңге Есеф пеш. Әлі ашылмаған екен, упаковкада. Бұл да 100, бұл да 200, бұл да 250 квадратқа ғой деймін. 250 квадратқа арналған. Міне үстінде нелер тұр? Газовый колонкалар. Бәрінің бағаларын жазып қойған. Көрем дейтін болсаңыздар, бағасын көріп, салыстырып, ыңғайына келсе, келіп алсаңыздар болады. Осы міне Сайрам ауданы, Қарасу ауылынан Ырыс құрылыс дүкенінде сатылады осындай газ пештер. Келіп көріп алсаңыздар болады.